Қазақтың бір көнбістігін, біздің қоғамдағы бір көнбістікті сіз біздің діни көзқарасымыз, діни ұстанымымызбен байланыстырасыз. Мына шығыс халқы Құдайдың құлымын, Будда бір азап шегуші деген сияқты батысты басқаша сипаттайсыз. Осыған өзіңіз бір жауап іздейсіз. Бірақ шығыста мына Жапонды, оңтүстік Кореяны айтпағанда, мысалы қасымыздағы қырғыздар екі революция жасады. Екі революция жасады. Бір Орталық Азиядағы демократияның аралын айнала білді, менімше. Бізбен бірге тұрмысы бірдей, мал шаруашылығына жақын, көшпелі өмірге өте ыңғайлы, Мұңғыл ұлысы да демократиялық қоғам орнатып алды. Бірақ біз неге осы жолға түсе алмай жатырмыз? Демек шығыс халқының бәрі именгіш, ләппайшыл емес қой. Ал дінге қатысты менің айтпақ болғаным, мына христиан діні менен шығыс біздің дін емес, енді арабтың діні ғой. Арабтың дінінің буддизмнің екі арасындағы жаңағы айырмашылықты айттым мен. Ол екеуінің ол бастан адамды бағыттайтын идеологиясы, былайша айтқанда. Ислам діні, о, сен Құдайдың құлысың. Будда айтқан, сен өмірге азап шегу үшін келдің деп. Ал мына христиан дінінің өзгешелігі, ол Құдай адамды өзін ұқсас етіп жаратты. Демек сен өзің тағдырыңа өзің құдайсың. Өзіңнің еліңе, жеріңе сен адамсың. Сен ешкімден кем емессің. Сен өзің Құдайға ұқсап тұрсың деген. Сонда керемет мына адамды айту, асқақтату, көтеру. Енді ол мынау ежелгі Грециядан, ол туралы енді айта берсем, мен күн кешке дейін соғып айта беруіме болады. Ежелгі Грецияда оны Протагор деген ойшыл адамды дейді, бар нәрсенің өлшемі деді. Содан кейін ол ары қарай оны басқа философтар керемет дамытты. Аристотельдің, Платонның адам туралы керемет жақсы асқақтатқан ойлары бар. Одан кейін мына орта жаңа дәуір емес, мына қайтерлеу дәуірінде адамды тіпті керемет асқақтатып көрсететін болды. Бұрын христианның шіркеулерінде химерлердің суреттері тұратын ылғи. Адамдар жез тырнақтың адамды қинап жатқаны, нетіп жатқаны. Ал енді түгелдей оны алып тастап қайтты олар, адамды асқақтатып салып қоятын болды. Адам бұлттың үстінде жүр, адам бәрінен жоғары тұр. Адам деген осы керемет, адамның Құдай менен екі арадағы былай несі бар, жолыққан мінекей, қатынасы деген сияқты, адам періштелердің арасында жүр деген. Ал осы жағдай немене қалып келді? Осы жағдай түгелдей адамды қастерлеу қалып келді. Адамды қастерлеу немене қалып келді? Ол адамның еркіндігіне қалып келді. Демек, адам еркін болу керек. Адам еркін болу үшін немене болу керек? Адам еркін болсын, қоғам әділ болу керек. Әділ қоғам деген не? Әділ қоғам деген демократиялық қоғам. Оған халық түгелдей, адамдар түгелдей өзі қатысып, өздері билікті, өздері сайлап, өздері ететін қоғам. Ал адам деген осы не істеу керек? Адам қиналмауы керек. Адам шығармашылықпен айналысу керек. Ауыр үшін адам өзінің ауыр езгіден құтылдыру керек. Ол үшін техниканы ойлап шығару керек деген сияқты. Ал енді өкінішке орай бізде шығыс адамдар құлмыз деп айтады. Жаңағы мен айтып кеттім менталитет туралы. Менталитетте жас басыңнан сен мына құл деген сөз миға сіңіп қалды ма? Құлдықты мойындайды. Бүкіл халықтар құлдықты мойындайды. Бүкіл түрік пен араб елдері құлдыққа түсті ғой. Неге? Түгелдей. Оның ішінде егер оларда ислам дінінде сен құл емессің, сен асқақсың, сен адамсың, сен еркін болуың керек деген бірінші сөз сонда идеология тұрса, онда мына бүкіл мұсылмандар ондай құлдыққа түспес еді.